Еліміздің киелі жерлері туралы кең мәлімет алғыңыз келе ме? Олай болса, қалталарыңыздағы смартфон сізге көмек. Алтынсарин ауданында арнайы мобильді қосымша іске қосылды. Оның көмегімен нысандарда орнатылған арнайы кодтарды фотосуретте түсіру арқылы өзіңізді қызықтырған киелі орындар жайлы ақпаратқа қол жеткізу мүмкіндігі бар. Тарихи мәдени мұрамызды сақтау және насихатта осы негізге алған бастамашы топ мүшелері инновациялық технологияларды қолдау арқылы осыдан бірнеше жыл бұрын ескерткіштерге QR-код орнатуға кіріскен еді. Бүгінде бұл қосымша жетілдіріліп, өз жемісін беруде. Мәселен, Алтынсарин ауданына қарасты Большая Чураковка орта мектебінде жылдам жауап деген ұғым білдіретін жүйе жақында іске қосылды. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында аймақтың тарихи атты музей ашылуда. Біздің мұражай суреттер экспозициясынан басталады. Онда 1969 жылы мектепке келген алғашқы мұғалімдер мен оқушылардың суреттері және 640 оқушы білім алуына арналған жаңа мектеп ғимаратының іске қосылуынан басталады. Мұражайымызда Большой Чураков ауылы тарихы туралы тың материалдармен қамтылған. Өз халқының тарихын білу балалардың өміршеңдігін арттырады. Мұнда пионер мен комсомол ұйымының тарихы туралын көре аласыздар. Бүгінде өңірде 29 киелі нысан бар. Атап айтқанда жалпыұлттық маңызы бар 10, өңірлік маңызы бар 19 нысан тіркелген. В рамках данного проекта нами было в целях реализации воспитательной работы приобретен рабочий стенд. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында арнайы тақта сатып алынды. Мұнда қосымша орнатылған. Сол арқылы оқушылар еліміздің киелі орындарымен жақын таныса алады. Батыр бабаларымыз жанын беріп, қорғап қалған кен байтағы жеріміз тәуелсіз Қазақстанның баға жетпес байлығы екені сөзсіз. Егемен ел болып, етегі жерімізді жинаған соң тарихи құндылықтарға назар аударып, өткен кеткенді түгендеу біздің басты борыш. Осы ретте рухани жаңғыру бағдарламасы аясында салаға ақпараттық технологияларды енгізу жұмыстары одан әрі жалғасын табады. Бауыржан Қасымхан, Мырзабек Жұманов, Қостанай телеарнасы.